Қазақстан 2026 жылға дейін көрші елдермен шекара маңында 5 сауда хабын салмақ. Бұл туралы еліміздің сауда және интеграция министрлігі хабарлады. Оның бірі Түркістан облысы мен Өзбекстан шекарасында құрылатын Орталық Азия халықаралық өнеркәсіптік кооперация орталығы. Сауда-логистикалық хаб халықаралық транзит арқылы экспортқа шығатын тауарларды сақтау мен қайта өңдеу қызметін атқарады. Оған қоса сауда-экономикалық ынтымақтастық орталығында жаңа тауарлар өндірісін жолға қою жоспарда бар. Бұл жеткізу тізбегін қысқартып, соңғы тұтынушы үшін өнімнің құнын төмендетуі тиіс.